Ассалаумағалейкум достар, мен сіздерге бүгін Айгүл есімді қыз бен Мара есімді жігіттің басынан өткен қызықты оқиғасын айтып беретін боламын. Видео басталмастан бұрын арнаға жазылып, лайк басып тіркеліп отырыңыздар, ал енді біз видеомызды бастаймыз. Мара есімді жігіт пен Айгүл есімді қыз екеуі бір ауылда тұратын, екеуі дәлірек айтсам бір мектепте оқып бітіріп, екеуі де бағына қарай бір университетке түседі. Айгүл мұғалімдік мамандықта оқитын болса, ал Мара болса дш сабағында мамандығында оқитын, яғни мұғалім мамандығында. Екеуі сөйтіп енді бір ауылдан бір универге екеуі бірге қатынайтын. Уақыт өте келе екеуі бірге қатынап жүріп, кәдімгідей сөйлесіп, общение жасап, бірге жақын достарға айналады енді. Жақын достарға айналып, кәдімгідей бірінші курсын бірге қатынап оқып жүреді енді. Екінші курсқа келген кезде Мара енді Айгүлді ұнатып, енді Айгүлдің енді Мараға деген кішкене симпатиясы болып, Мара бір күні енді сол Айгүлге сөз салады енді. Сабақтан соң кинотеатрға барып, кәдімгідей достарын барлығын жинап, Айгүлге кинодан кейін сөз салады: менің қызым боласың ба деп. Айгүл болса қуанып: мәссаған, мен бұны күтпеп едім, давай екеуміз жүрейік деп, екеуі кәдімгідей ғашықтар болып жүреді енді. Екінші курста кәдімгідей ғашықтар болып, бірге кафеге барып, киноға барып, кәдімгі сабақтан шыққаннан кейін паркке қыдырып, екеуі кәдімгідей сөйтіп бір махаббат болып жүреді. Сөйтіп енді үшінші курс келеді. Үшінші курста олар кәдімгідей махаббат болып, кәдімгідей екеуі бір партада отырып, кәдімгідей бір аудиторияда бір партада отырып, енді екеуінің жүргенін енді бүкіл универ біледі ғой енді. Сөйтіп үшінші курста енді бірге жүреді енді. Сөйтіп алады да Мара мен Айгүл енді бір-біріне уәде береді: давай осы универді бітіргеннен кейін екеуміз міндетті түрде үйленеміз, осы төртінші курста диплом алғаннан кейін деп. Екеуі сөйтіп бір-біріне серт беріп, кәдімгідей бір-бірін шын сүйіп кәдімгідей жүреді енді. Сөйтіп те енді бір күні Мара енді кішкене қозып кетіп, енді Айгүлге айта бастайды енді: давай Айгүл, екеуміз сірә үйленеміз ғой, давай бірге қосылып қарайық енді. Мен сені бір оңашаға апарып, бір гостиницаға апарайын, екеуміз сөйтіп бір от души тойлап енді бірге перісейік деп айтады енді. Айгүл болса: ей жоқ, жұмысың ба, сен басын істей ма, екеуміз үйленгеннен кейін болайық та деп, кәдімгідей оған қарсы болады енді. Сөйтіп солай Мара Айгүлге сөйтіп намектеп жүреді. Ал Айгүл болса: жоқ, үйленгеннен кейін боламыз, давай деп, үйленгеннен кейін боламыз деп сөйтіп қарсыласып жүреді кәдімгідей Айгүл. Сөйтіп бір күні сабақ болады енді. Сабақ болғанда аудиторияға ешкім келмеген. Айгүл мен Марат отыр енді. Бір аудиторияда енді апай да жоқ. Сөйтіп арада бір 10 минут өтеді, ешкім келмейді. 20 минут өтеді, ешкім келмейді. Сөйтіп Мара енді аудиторияда ешкім болмағандықтан енді жайлап Айгүлдің қолынан ұстай бастайды. Айгүлдің қасына жақындап, кәдімгідей Айгүлге қарай бастайды. Айгүл болса телефон шығып отырады. Сөйтіп Айгүл бері қарашы дейді. Сөйтіп Айгүл қараған кезде Мара Айгүлмен сүйісе кетеді енді. Сөйтіп Мара кәдімгідей Айгүлдің киімдерін шешіп сүйісіп жатып, енді киімдерін шешіп шешіндіре бастайды енді, аймалап кәдімгідей. Айгүл болса мәссаған, кәдімгідей рахатқа бөленіп кеткен енді, балқып кеткен енді. Айгүл не істерін білмей онымен сүйісе кетеді енді. Екеуі сөйтіп Мара енді жайлап шалбарын шешіп енді деген мүшесін ұстап деген енді Айгүлге тыға бастайды енді. Сөйтіп Айгүл мен Мара енді сабақта аудиторияда ешкім болмағандықтан сол жерде рахаттанып берсе енді, партаға жатқызып алып, енді Мара енді Айгүлде арыс істейді, беріс істейді, жатқызып алып істейді, үстінен қойып алып істейді енді. Кәдімгідей екеуі кәдімгідей рахаттанып берсе енді. Айгүлде енді бұған шыдай алмаған еді негізі. Айгүлде енді бұған қарсылық таныта алмаған енді. Сөйтіп екеуі кәдімгідей перісіп бір 20 минуттай періседі, кәдімгідей рахаттанып, кайф алып кәдімгідей. Сөйтеді енді сабаққа бір 10 минут қалған кезде екеуі кәдімгідей киініп аудиториядан шығып кетеді. Сөйтеді Мара енді Айгүлді үйіне шығарып салады. Давай жаным, мен сені сүйемін деп шығарып салады енді кәдімгідей. Сөйтіп Мара үйіне барғаннан кейін Айгүлге смс жазады: қалай жаным, бүгінгі күн ұнады ма, жаңағы болған рахаттанған қалай болды дейді. Айгүл айтады: о жаным, рахмет саған, давай келесі тағы да өсіп берсек дейді енді. Сөйтіп содан кейін Мара енді Айгүлді енді гостиницаға апарып береді енді. Сөйтіп апта сайын кәдімгідей екеуі рахаттанып жүреді де енді. Сөйтіп төртінші курсқа шыдамай екеуі үшінші курсты бітірген кезде үйленіп кетеді енді. Ұланғаса той жасап, достарын, ағайындарын шақырып үйленіп кетеді. Арада уақыт өтіп екеуі балалы шағалы болып бақытты ғұмыр кешеді енді. Сөйтіп Мара өзінің дш мамандығы бойынша жұмыс жасап, Айгүл болса өзінің мұғалімдік мамандығы бойынша жұмыс жасап, екеуі кәдімгідей бақытты өмір кешеді. Видео ұнаса арнаға жазылып, лайк басып тіркеліп отырыңыздар. Ал енді біз видеомызды аяқтаймыз. Қош сау болыңыздар.